Облыс орталығында шауған қар аралас шаңбыр соң көк тайғаққа ұласты. Табиғаттың тосын мінез танытуы шаяу жүргіншілер мен темір тұлпарды тізгіндегендердің қозғалысын қиындатты. Патрульдік полиция қызметкерлері көлік жүргізушілеріне ескерту жасауда. Соңғы күндері толассыз жауған қардың арты жаңбырға ұласып, дауылды желмен аяқталды. Жылымық пен қатқақтың кезектесуінен жолдарда көктайғақ орын алып отыр. Мұндай далаңсыз адымдау қатерлі болмақ. Әсіресе мұзға құрсалған баспалдақтар мен айнадай жарқырап жатқан аялдамалардың аумағында аса абай болған жөн. Тежегішті егер алмай, тайғақ жолда дөңгелегі тайып кетіп жататындардың легі де осындай кездерге түседі. Абайлаңыз, көктайғақ. Өңірдің полиция қызметкерлері тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Профилактикалық шара барысында жолда жүру ережесінде еске салуда. Дала тайғақ, өзіңіз көріп отырғандай, полиция қызметкерлері барлығын тоқтатып ескертіп жатыр, сақтық шараларын сақтаймыз. Даланың бәрі көктайғақ болғандықтан ұзақ жолға шыққанда абайлаңыздар. Бізге ГАИ қызметкерлері барлықтарыңызға ескертіп жатыр. Автолюбитель уже 15-летней давности. Көлік тізгіндеп жүргеніме 15 жыл болды. Ауа райының қолайсыздығының салдарынан жер тайғақ. Сондықтан жолда абайлап жүріңіздер деймін. Жүргізушілер жаяу жүргіншілер жолына да мұқият болған абзалдырақ. Жүргізушілер үшін қозғалыстың негізгі шарты төмен жылдамдық және ерекше сақтық. Көлік құралын басқару кезінде жол ережесін қатаң сақтап, байқап жүруіңізді сұраймыз. Ережелерді жүргізушілер ғана емес, жаяу жүргіншілер де ескерулері керек. Әсіресе, биік ғимараттардың жанынан өткенде барынша сақ болу қажет дейді полицейлер. Өйткені шатырдан ауыр қар немесе мұз құлап түсуі мүмкін. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, Өскемен қаласының патрульдік полиция батальоны ауа райын күрт өзгеріп, қарлы жаңбырдың жабуы жол қозғалыс қауіпсіздігіне тікелей әсері бар екендігін қатаң ескертеді. Сол себепті көлікті басқару кезінде қауіпсіз жүру жылдамдығын және көліктер арасындағы қашықтық сақтау қажеттілігін және де жаяу жүргіншілер өтпелеріне жақынғанда ерекше назар аударып, жаяу жүргіншілер басымдық беру керек екенін естеріңізге салады. Көлік жүргізушілері өзінің және өзгенің өміріне қауіп төндірмеу үшін алыс сапарлардан уақытша бас тарта тұрған абзал. Еске сала кетейік, биыл 11 айдың ішінде 200-ден астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Соның салдарынан 300-ге жуық адам әртүрлі жарақат алған. Гүлдан Айдарқызы, Александр Каримов, Алтай ақпарат.